Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Алдымен елдегі эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 153925-ке жетті, ал өткен тәулікте республика бойынша 726 адамнан індет анықталды. Пандемия уақытында облысымыздағы мәдениет қызметкерлері қалай жұмыс атқарды? Олар бұл қиындықты қалай еңсерді? Қандай мәселе, нендей жаңалықтар бар? Бүгінгі тақырып осы. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық мәдениет басқармасының басшысы Мәрлен Қапашұлы. Мәрлен мырза, қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Қадірлі көрермен, 20 минут уақыт аралығында біз сіздер үшін тікелей эфирде қызмет етеміз. Сондықтан студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз 400109, хабарласыңыздар, қоңырау күтеміз. Енді мынау сұхбатымызда Ақжолтай хабарлар мәдениет саласында өте көп болып тұр. Биыл елең алаң шақ дейміз ғой. Елбасына күн туған сәтте осы мәдениет саласының жұмысы тұралап қалған жоқ, қайта бір қарқын алған сияқты. Солай ма? Енді бұл індетте бірінші рет осындай жағдай болып тұр ғой елімізде. Әрине біз көптеген шаралар дайындаған болатынбыз. Бірақ енді індетке байланысты адамды жинауға болмағандықтан ол кейінге шегеріліп қалып отырды. Ал енді әрине кішкене қиындықтар болды, бірақ біз енді осы ағыммен, елмен, жұртпен бірігіп көптеген шараларымызды, ойлап жүрген ойларымызды іске асыруға тырыстық. Жаңа халық аз жинасақ та, бірақ барлық санитарлық талаптарды сақтап, ертеңгі күні халық зардап шекпес үшін, бірақ халықтың көңілін аулау үшін біз енді қолымыздан келген істерімізді атқарып отырмыз. Бүгінгі күнге дейін міне осы айдың 25-іне дейін бізде театрымызға жаңа санитар талап сақтап 86 орынға дейін рұқсат берілген. Филармония залына 86 орынға дейін рұқсат берілді. Мәдениет сарайына сондай рұқсат берілген болатын. Біз сол жерлерде жаңағы театрда өзіміздің қойылымдарымызды, филармония мен мәдениет сарайында өзіміздің ұйымдастырған, дайындаған концерттерімізді өткізіп жаттық. Енді ел еңсесін көтеруде мәдениет қызметкерлерінің кешіріңіздер, мәдениет қызметкерлерінің еңбегі орасан. Төрт қабырғаға қамалып қалған уақытта сол азаматтар онлайн концерт ұйымдастырды, халықтың көңілін көтерді. Дәл қазіргі уақытта осы өнерпаздардың, мәдениет қызметкерлерінің көңіл күйі қалай жалпы? Оларға бір қандай да бір қолдау болды ма? Енді әрине қолдаулар болып атыр. Біле білсеңіздер, мына облыс әкімі Амандық Ғабасұлы осы жағдайлардың бәрін ескеріп, биыл осы тамыз айында конституция күні қарсаңында үш мәдениет қызметкеріне Алматы облысының құрметті азаматы атағын берді. Бұл тарихта болмаған дүние. Бірден үш адамға, өзі облыста лимиті бар, жылына 10 адамға береді. Соның үшеуін осы мәдениет саласына берді деген, бұл әрине біз үшін өте қуантарлық жағдай. Біз бұны аванс ретінде қабылдап, әрі алдағы уақытта осыны ақтаймыз деген сондай қарқынмен жұмысқа кірісіп кеттік. Оның үстіне осы конституция күніне қарсы мәдениет саласының үздігі деген атаққа 5 біздің мәдениет қызметкері ие болды. Және мына тәуелсіздік күні қарсаңында біздің 7 мәдениет саласының үздігі деген атаққа 7 қызметкеріміз иеленді. Оның үстіне министрдің де, облыс әкімінің де құрмет грамоталарын алып, алғыс хаттарын алып отыр. Бұл деген біз енді бұны қолдау ретінде танып, және де осы сенімді ақтауға тырысып жұмыс істеп жатыр мәдениет саласының қызметкерлері. Бұл да енді еңбектің еленгені ғой. Әрине, әрине. Жылдық жеміс. Иә, мына қоғамдық ұйымдардан да түсіп атқан бізге алғыс хаттар бар, беріліп атқан мерекелік медальдар бар. Мен оларды айтпағанда мына ауқымдыларын айтып отырмын. Сондықтан мәдениет қызметкерлерінің еңбегі еленбей жатқан жоқ. Бүгінгі еленіп жатыр. Елде театр ашылса, түрмелер саны азаяды дегенде, осы пандемия, карантин уақытына қарамай, Шалғай ауылдарда, жер-жерлерде, облыстың әр түкпірінде мәдени нысандар ашылды. Бүгінгі дейін қанша мәдени нысандарын іске қостыңыздар? Жөндеуден өткені бар, күрделі жөндеуден өткені бар, жаңадан ашылғаны бар? Негізі осы мәселені көтерер алдында бір облыс әкімі айтқан осы
шалғай ауылдарға көңіл бөліңдер. Неғып аудандарда осындай мәдени шараларды көп өткізін. Бәрін облысқа тарта бермеңдер. Облыста өтетін шара ол өтет. Бірақ шалғайдағы халық көңілсіз қалмасын. Соларға көңіл бөлу керек. Солардың жағдайын қалыптасу керек деп бір тапсырма берген. Сол кезде біз қалай істейміз, не істейміз деп жүрген кезде біздің Алматы облысында 8 халықты театр жұмыс істеген. Бүгінгі 22 халықты театр істейді. Яғни 16 халықты театрдың осы қазан, қараша, желтоқсан 3 айдың ішінде ұйымдастырып, ашып, солардың қойылымдарын осы облыс орталығына алып кеп қойдыртып, презентациясын жасадық. Енді алдағы уақытта 27 наурыз халықаралық театр күні. Біз осы халықаралық театр күнінде 27 наурыздан 27 сәуірге дейін Алматы облыстық халықтық театрлардың фестивалін өткізбекшіміз. Бұл 21 жылғы жоспар ғой? Иә, құдай қаласа, енді оған дейін індеттің де жағдайы дұрыс болатын сияқты деп ойлаймыз. Сол бәрі дұрыс болса, біз осы фестивальді өткіземіз. Егер даже мынандай бүгінгідей жағдай болса да, біз жаңағы аз халықпен жинасақ та, бірақ фестивальді өткізіп жоспарлап отырмыз. Және де мұнда бас жүлде және бірінші, екінші, үшінші орны бар, ынталандыру бар. Бұның бәрі қаржылай сыйлықпен беріледі. Неге қаржылай? Себебі содан түскен қаржыға және халықтық театрлар өздерінің киімдерін тігеді, декорацияларына жұмсайды, керек жарағына жұмсайды. Бүгінгі күні штат мәселесінде біз қазір қарастырып, облысқа ұсыныс бердік. Жылына әр халықтық театрға бұлардың мысалы жаңа айттым ғой, 8 театр, халықтық театр ол атағы қорғалған. Одан кейін басқа театрлар ашылмаған. Енді біз мына 16 халық театрды құрып отырмыз, жұмысын ұйымдастырып отырмыз. Бұлар 3 жылдың ішінде жаңағы халық театр деген атағын қорғап алу керек. Атағы қорғалған кезде бұларға жаңағындай үкіметтен 15 штаттық бірлік беріледі. Бірақ біз оны сол күнді күтпей, қазір жылды осы алдымыздағы жылдан бастап 3 штаттан, 5 штаттан сол кісілерге бөліп беріп, жұмысты арғаттай тоқтап қалмас үшін ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Оның үстіне биыл міне мерекелік даталар көп болды. Абайдың 150 жылдығы, Әл-Фарабидің мысалы 1150 жылдығы, Жеңістің 75 жылдығы. Осы келген театрлар осы мерейлі күндерге арнап өздерінің қойылымдарын қойды. Бұл деген мысалы халық театрының несі, пайдасы сол шалғай ауылдағы бос жүрген адамдар, әсіресе жастар, жұмыссыз мысалы жүрген жастар өздерін осы халық театрға келіп, өздерін сынап, өздерін көрет. Мысалы, бір қойылымды қою үшін олар кемінде бір 2 апта, 3 апта дайындалады. Және де ол дайындалу үшін ана сөзді жаттайды. Мысалы, Абайдың жаңа мен ішкен у бар ма деген қойылым қою үшін жаңа Абайдың рөлін ойнаған бала сол Абай болып ойнау үшін ана Абайдың сөздерін жаттайды ғой. Оны оқиды. Оқыған кезде елестетеді. Одан кейін сөзін жаттайды, соның образына кіреді. Содан кейін санасында бәрібір сөз қалады ғой. Абайдың айтқан дана сөздері санасында қалады. Ертең ол теріс жолға түспей, осы дұрыс жолмен жүріп кетеді. Артынан еріп кеткен інілерінен дұрыс жол көрсетеді. Өзінің бос уақытын тиімді қолданады. Мысалы, біз көріп отырмыз, халық театрлары ашылып жатқанда арнайы сұраймыз. Қайдан артистер қайда істейді? Біреуі тракторист, біреуі камазист болып істейді. Біреуі мысалы бір мектепте күзетші болып істейді екен мысалы. Сонда біреуі мал дәрігері. Әр салада жүрген азаматтардың жаңа өнерге икемі барларын, ыңғайы барын жинап олар өздері сол аудандар өздері біледі ғой, мынау соған ұқсайды, мынау соған икемі бар деп өздері жинап алып келеді. Солар жаңағы топтастырып, осына жұмыстарды ұйымдастырады. Енді бұл ауыл жерлерде театр ұстап тұру қиындық туғызбай ма? Маман мәселесі, жаңағы актерлардың мәселесі, оның режиссері болу керек деген сынды. Оларға қандай да бір жалақы тағайындала ма? Міне қараңыз, бүгінге дейін осы халық театрлар жаңағы ешқандай жалақысыз істеп жүр. Бірақ біздің әр ауылда мәдениет үйлері бар. Ол жерде жаңағы көркемдік жетекші деген бар. Жаңағы музыкалық маман бар.
сол жерде жанагы зав заведующий дейді, жанагы ненің мәдениет үйінің жетекшісі бар. Олар бәрі мәдениет саласында уже өнері бар, жаңа білімі бар, хабары бар. Хабары бар адамдар ғой. Осы жұмысты олар ұйымдастырады. Олар ол үшін жалақы алып отыр. Бірақ енді ана қатысатын актерлар олардың жалақысы жоқ. Қазір тек мынандай айтқанда құр алғыс үшін жұмыс істеп жатқандар ғой. Бірақ мен сізге жаңа сөзім басында айттым ғой, біз қазір қарастырып жатырмыз, келесі жылдан бастап әр осына ашылған театрға ең болмаса 2-3 единицадан жаңа штаттық бірліктен беріп, осы жұмысты тоқтатпай ары қарай жалғастырып алып кетеміз. Облыс әкімі де бізге ол үшін кәдімгідей көмегін беріп жатыр. Сондықтан біз ойлаймыз, ол тоқтамайды, енді тек қана ары қарай жалғасып кетеді жұмысы. Бұған дейін мұражайлар ашылды, кітапханалар ашылды, мәдениет үйлері ашылды деп жатырмыз ғой, бірақ шалғай ауылдардың кейбіріне әлі ол мәдениет ошағы жеткен жоқ, салынған жоқ. Алдағы уақытта жоспарлар бар ма? Қанша мәдениет нысаны ашылды? Мәдениет үйі жаңа күрделі жөндеуден өткендері бар шығар, қазір жөнделіп жатқандары бар шығар. Осы жөнінде айта кетсеңіз, бағана сұрақтың басында қойған едік. Осы індет пайда болғалы мемлекеттік бағдарлама қабылданды. Сол жаңағы мемлекеттік бағдарлама бойынша бізге биыл 5,5 миллиард ақша бөлінді күрделі жөндеуге. Бізде 12 мәдениет үйін жөндеуге, күрделі жөндеу жұмысына жаңағы сметалық құжаттама дайын болған. Біз соның бәріне ақша бөлді. Оның үстіне 2 мәдениет үйі реконструкция дейді, қайта жөндеуге ақша жұмылды. Ол қайта жөндеу деген құр қабырғасы тұрған ғимарат қой. Оны қайта жөндеп, іске қосып, сонымен тек қана осы жаңа жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы 20-20. Осы бағдарлама арқылы бізде 14 мәдениет нысаны күрделі жөндеуден өтті. Жалпы биылғы жылы 49 мәдениет нысаны күрделі жөндеуден өтті. Оның ішінде мәдениет үйі де бар. Міне жаңағы 14 мәдениет үйі жаңағы бағдарлама бойынша ауыл ел бесігі деген бағдарлама бойынша 4-ке өтті. Және де ағымдағы жөндеуден 27 мәдениет үйі жаңағы жөндеу жұмыстарынан өтті. Оның үстінде музейлеріміз бар. Оның ішінде кітапханаларымыз бар. Оның ішінде архив ғимараттар бар. Осының бәрін есептегенде 49 мәдениет нысаны биыл жөндеу жұмыстарынан өтіп, қазір қолданысқа берілді. Осы алдымыздағы қаңтардың 6-сынан 30-ына дейін біз осы жөндеуден өткен мәдениет нысандарында осы дайындаған концерттік бағдарламаларымыз бар. Сол концерттік бағдарламаларымызбен осы жаңа ғимараттарда қойып, көрсетіп, ел жұртқа жаңағы алғысымызды білдірейін деп сондай жоспарымыз бар. Мәрлен мырза, осы жерде сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, байланыстасыз. Алло, ассалаумағалейкум. Мен Мәрлен мырзаға сауалым бар еді. Кербұлақ ауданынан хабарласып тұрмын, Жоламан ауылынан. Біздің мәдениет үйіміз өте ескіріп кеткен. Сол жөндеуден өткізуге жоспарда бар ма екен? Ескі. Іші де, сырты да ескі. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Кербұлақ ауданы, Жоламан ауылынан хабарласып тұрмын. Өте дұрыс сұрақ. Биыл бізде Кербұлақ ауданынан 3 мәдениет үйі жөндеуден өтіп жатыр. Ол бірінші осы Сарыөзектегі мәдениет үйі, Қоғалыда, сосын тағы бір ауылдық округта, қазір есімде жоқ, бірақ 3 мәдениет нысаны күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Оның 2-і бітті, біреуісі келесі жылға өтпелі. Оның үстіне бізде мына 2025 жылға дейін 5 жылдық жоспар тұр. Сода жаңа қазіргі бар мәдениет үйлерінің бәрі күрделі жөндеуден өтеді. Осыған дейін 5 жылдық жоспар болған жөндеуден өткізу, олардың бәрі орындалды. Енді мына 21 жылдан бастап бізде тағы 5 жылға жоспар бар. Әр жылда осылай жаңа мәдениет үйлерін жөндеуге біз жыл-жылға бөліп қойдық. Оны күрделі жөндеуден өткізу үшін сметалық жаңа проектная сметная документация, сметалық жобалық құжаттамасын жасау керек. Ол 6 ай көлемінде уақыт алады. Одан кейін барып жаңағы қаражат бөлінгеннен кейін жаңа күрделі жөндеуге кіріседі. Сондықтан біз осылай 5 жылға бөліп қойғанбыз.
O міндет түрде мен енді нақты мен жолыман ауыл қай жылы өтетінін қалай айта алмаймын. Нетсем маған хабарласса мен ресми түрде жауап беремін. Бірақ осы 5 жылдың ішінде о міндет түрде өтеді жөндеуден. Жақсы. Енді Жетісу өңірі бұл қалам ұстағанның барлығына ерекше қамқорлық жасап отырған өңір. Ақын жазушыларымыздың бұған дейін кітаптарын басып шығарып, оған қыруар қаржы да бөлінді. Бұл іс өз жалғасын тауып жатыр ма? Мен әрине тауып жатыр деп ауыз толтырып мақтанып айта аламын. Себебі осы биылдың өзінде мынандай қиын қыстақ кезінде де біз 18 облысымыздың жазушысының кітабын облыс әкімінің қолдауымен басып шығардық. Тұсау кесіліп, таратылымда облыстағы барлық кітапханаларда сол кітаптар бар. Және де 7 кітапты демеушілер арқылы 7 кітап шығардық. Осы облысымыздағы жазушылардың кітабын шығардық. Мәрлен мырза, осы жерде тағы да бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Кім байланысқа қосып алайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бас. Сәлеметсіз Мәрлен Қапашұлы. Біз сізге Қаратал ауданы Кәлпе ауылынан хабарласып тұрмыз. Бізді ойландыратын жай сол біздің ауылдағы мәдениет үйінің құрылысы. Алдында жөнделеді ма деп біз бірақ сондай не өтініш жіберіп едік. Жөндеуге жарамайды деді. Оған облыс тарапынан және біз ауылдастар президенттікке аппаратқа да хат жаздық. Содан жауап келген неге нақты жауап келмеді бірақ сол құрылысы салына ма биыл жоқ па анандай жоспарда бар ма біздің ауылда қашан сол Кәлпе ауылында мәдениет үйі салынады екен сондай сұрақ. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Мен бұған нақты жауап бере аламын, себебі былтыр аудан әкімінің есебіне мен қатысқанда осы сұрақ қойылған болатын. Биыл қаражаты неге бөлінді? Жаңа проектіні сметный документі сметалық жобалау құжаттамасын дайындауға қаражат бөлінді. Мен айттым ғой, ол 6 ай уақыт оған керек. Басында біз соған күрделі жөндеу жасаймыз дегенбіз. Сосын шешім қабылданды, ана аварийный ғимарат болған, апаттық ғимарат болғандықтан оны бұзып, демонтаж жасап, орнына жаңадан салу керек деп. Қазір соған жаңағы бұзуға қаражат бөліп, келесі жылы алдымыздағы жылы жаңағы сметалық жобалау құжаттамасын дайындағаннан кейін оған енді бір жыл өтеді, сонда 22-ші жылы салыну жоспарда тұр. Жақсы, түсінікті, құрметті Мәрлен Қапашұлы, өкінішке қарай бізге берілген уақытта аяғына жеткенін хабарлап айтып жатыр. Қызметіңіздің арасынан уақыт тауып студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Әрқашан істеріңізге береке берсін. Сізбен бізді тамашалап отырған көрермендерді жаңа жылға аяқ басқалы жатырмыз, мерекесімен құттықтап, айтарыңыз болса қысқа нұсқа мархабат. Әрине, барлық қазақстандықтарды, әсіресе мына жерлестеріміз жетісулықтардың барлығын келе жатқан жаңа жылдарымен құттықтаймын. Жаңа жылда, мына сиыр жылы бәрімізге табысты, молшылық жыл болсын, берекелі жыл болсын, әр отбасыда тек қана жақсылық болсын. Үлкен рахмет. Қадірлі көрермен, мен сіздермен қоштасамын. Жақыныңызға жанашыр болыңыз, келесі кездескенше.